Ақтөбе облысындағы дөң кен байыту комбинатындағы жарылыстан зардап шеккен кеншінің жағдайы ауыр. Ол әлі Хромтау аудандық ауруханасының жан сақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлер санитарлық авиация мамандары науқас жолға жараса, облыс орталығына алып кетеді деді. Травмы многочисленные. Жағдайы тым ауыр, жарақаттары көп, сүйектері сынып, басы жараланған, миы шайқалған. Санитарлық авиация мен мамандар тағы келіп тексеретін болады. Жолға жарайтын болса ғана Ақтөбеге жеткізеді. Айта кетейік, аудандағы дөң кен байыту комбинатының шахтасында жұма күні жарылыс болды. Руда жарумен айналысқан Мейрамбек Кенжеғалиев үйінде астында қалып қалған. Анасының айтуынша, оны тек 3 сағаттан кейін аудандық ауруханаға жеткізген. Қазір бұл оқыс оқиғаға қатысты тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Анасының айтуынша, түнгі жұмысқа шыққан Мейрамбекті жер астына түскен келесі ауысымның шахтерлері тауып алған. Көріп, ойбай, мынау Мейрамбек жатыр, сонымен солар сол жерден қазып алып баланы. Өзіп жасап, шақырып, бірінші алып кеткен. 3 сағат неге жатады мысалға балам менің. Оның мастері қайда, начальник сменсы қайда. Бұлардың заңы бойынша 20 адамды түсірді ме, мастер бірге түсу керек. Бұл тем более взрывник. Соның қасында мастерлер жүріп, соңғы жұмыстан шығар кезде олар түгелдеп шығарып басамандығын біліп барып тарату керек.